ақмола облысында елу жеті жастағы ер адам құрылыс алаңында биіктен құлап көз жұмды қазір аталған оқиғаға байланысты қылмыстық қозғалған жұмыста жүріп өмірден озу соңғы кездері жиілеп кетті осыдан бір ай бұрын астанада төрт жас жігіт биіктен құлап үшеуі мерт болған еді жалпы жыл басынан бері мыңнан астам адам қызметте жүріп жарақат алса жүз жетпіс жұмысшы көз жұмыпты көбіне таукен орындарында қызмет ететіндер зардап шегеді дейді еңбек және әлеуметтік комитет төрағасы төлеген оспанқұлов результаты тексерілген кәсіпорындардың жиырма пайызында еңбек қауіпсіздігі бойынша заң бұзушылықтар анықталып жатады яғни көбіне қызметкерлердің қауіпсіздігі сақталмай, қарапайым сақтық шаралары да орындалмай жатады қорғаныс құралдары жоқ кейбір кәсіп орындар қауіпсіздік бойынша қызметкерді оқытпайды екен қазақстанда жұмысшылар жарақат алатын өңірлер көшін қарағанды шығыс қазақстан Павладар, қостанай абай және алматы облыстары бастап тұр қызметте жүріп жазатайым жағдайға тап болмау мақсатында елдегі үш жоқ жуық кәсіпорын еңбек қауіпсіздігі және оны қорғау бойынша арнайы стандарттар бекіткен екен алайда сарапшылар еңбек қауіпсіздігін бақылайтын арнайы орган керек деп отыр самое главное меніңше уақытша болсын еңбек қауіпсіздігін бақылайтын министрлік керек себебі бұлай жалғаса беретін болса жұмысшы тапшы болып қалады өнеркәсіп орындары еңбек шартында барлық тәуекелдерді жазуы керек болуы мүмкін тәуекелдер бағаланып егер форс мажор жағдай болған күннің өзінде құжат қызметкерге жұмыс істеуі қажет